Облысымыздың 30 кәсіпкері өз ісін бастауға мол мүмкіндік алды. Олар облыстық кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталық жанындағы кәсіпкерлік мектебінде бизнес негіздерін үйреніп, Гауһар тігін фабрикасында арнайы шеберлік дәрісіне қатысты. Шеберлік дәрісін өткізу қажеттілігі облыс бойынша тоқыма тігін кластарының кадрлық қажеттіліктерін қамтамасыз етіп, отандық өндіріске қолдау көрсету және қазақстандық әрлеушілер мен брендтерді насихаттау мұратынан туды. Тәжірибелік оқудан өтуге 100 үміткер тілек білдірген, 30-ның өтініші мақұлданды. Жалпы жеке кәсіпкерлік мектебінде бізге қалайда кәсіптің таңдау жолдарын үйретті, сонымен бірге кәсіпкерлік психология. Және болашақта біздегі қазіргі болып жатқан проблема, болашақ кәсіпкерлердің өздерінің құқықтарын қорғау және арғарай соны дамыту үшін көптеген бізге сабақтар үйретті. Жалпы өзімнің жеке кәсіпкерлік мектебіне барып, өзімнің алған білімінде, өзімнің шығарған шешімім болашақта осындай тігін фабрикасын ашып, кәсібімізді дамытып, экономикамызды көтеруге солай үлес қосқым келеді. Шеберлік дәрісін тыңдаған Шолпан Айдюсенова сияқты қатысушылар ендігі жерде жеке кәсібін ашуға ынталы. Өйткені олар 10 күндік оқыту барысында өз бетінше бизнес жоспар әзірлеуді, бухгалтерлік есеп жүргізуді үйренді. Кәсіпкерліктің заңдық аспектілерін танып біліп, мемлекеттік бағдарламалардың тиімді тұстарымен танысты. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес осы облысымыздың барлық аудандарында тігін кәсібімен айналысушыларды оқытып, оларды ары қарай қаржыландыру, олардың ары қарай тауарларын осы жергілікті өзіміздің мектептерге мектеп формасын әзірлеп, оны ары қарай өндіріп, оны сатуға барынша осында қолайлы жағдай жасау қарастырылған. Айта кету керек, кәсіпкерлік мектебі соңғы 2 жылдың ішінде 12 мыңнан астам іс бастаушы азаматқа жол көрсетті. Соңғы 9 айдың өзінде 30 мыңға жуық бастауыш кәсіпкер осы жерде білімін жетілдіріп, белгілі бір кәсіпке машықталды. Жұмыс мұнымен тоқтамайды. Өйткені бүгін келешектің кемелісіне бастау болар жаңа меморандумға қол қойылды. Гауһар тігін фабрикасы мен кәсіпкерлік мектеп арасындағы ынтымақтастық беки түсті. Маржан Жорабай, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.